барша халықаралық құқық қорғаушыларға, Еуроодақ депутаттарына мен басымдағы жағдайды айтып, видео үндеу жасап отырмын. Мен Қазақстан Республикасының азаматы Абдикаримова Гүлзира 2016 жылдан бері ашық көзқарасым үшін қудаланып келемін. Мені жала жауып, жұмыстан заңсыз қуып, 3 жылға заңсыз соттаған сондай жағдайлар болған басымнан өткен. Енді Фейсбуктағы ашық жазбаларым үшін балам арқылы қысым көрсетуде. Кеше 31 қазан күні үлкен ұлым телефон соғып тұр. Сіз Фейсбукқа митингіге шақыратын жазбалар, сондай экстремистік бағыттағы посттар жазыпсыз дейді. Сосын жоқ, мен жазған жоқпын ондай нәрсе деп қой жібергенмін, сөйтсем қайтан звондап тұр. Скриндап салып атыр сіздің посттарыңызды дейді. Тоқаевты террорист деп жазыпты дейді. Сосын митингіге призыв жасайтын мағынасы бар сондай посттар салған деп менің бір-екі постымды скриндап жіберіпті. Сосын соларды өшірсін, өтініш, қандай да бір мәселелері болса, сұрақтары болса, ішкі саясатқа нандай-нандай бөлімге келсін, шешіп берейік деп солай айтыпты. Сосын мен алдап жатыр, мен бармаймын, ешқандай менің мәселем жоқ деп бармайтынымды айтып бас тарттым. Ал бірақ сол уақытта менің балама ішкі саясат деп басына жаздым. Менің балама телефон соғуды доғарыңыздар деп солай жазған едім жазба. Арада бір минут өткен жоқ, балам телефон соғып тұр. Сіз тағы да жазып атыр екенсіз ғой, балама телефон соқпа деп жазып атыр екенсіз ғой, жіберіп атыр, өтініш, өшіріңізші деп балам жалынып тұр. Алдыңғы жазбаларында бәрін өтініш деп атыр, өшіріңізші деп. Қылмыстық іс қозғалады деп үстінен, және қылмыстық іс қозғаймыз деп шамасы баламды қорқытқан сияқты менің өз ойым. Сөйтіп баламнан сұрасам, енді қорқытқан жоқ, бірақ өтініш жасады, ар жақта үлкен басшылар айтып атыр екен дейді. Менің ойымша ұлттық қауіпсіздік комитеті әрбір жазбамызды минут сайын 24 сағат аңдып осылай қудалап отыр. Демократия біздің Қазақстан Республикасында жоқ. Міне, Тоқаевтың демократиясы, жаңа Қазақстаны міне осындай.